Алтайманың Аршан аралындағы культура тұрысында дабы участогы 8 час ертінің тоғыны пастан. Список хостырамында прай 1046 табық жесан алшы. Паста ағызына бозыны өнін берер 18 жастығы шебіргі үсік кізі. 35 жасқа жеткілік 332 шұртық жа. Емулық табық жа 97 жастығы ұжа. Табық комиссиясының аралышылары өткін табық жыларыны іштік ұдырланыр. Ең бұрыны да кейбірлі ұлық жастығы кізілер, өгірәтшілер, үнпірергі келпаршайлар. Олар республикада паршатқан керектеріні, шоны сақсыры чатқан сұрғыларыны шақсы пілшелер. Бүгінгі күніне прай жолын саған, пістің алында прай немі амыр, тлас немі леполбан, ұдұртедір бірге қызы небітпей жа, прайларының постарының полғырны қызының позылың сағызы, сақшан полғырны қызы сағынып, келгін бер, ұрты сағынып келгін, кемге позының голызын перімзір, олар постары пілшалар, анаңардың зіншалар, табығылар үртпірзі, шақсы алызығылар боларға. Пиаймана Куйбышев алда культура тұрызындар, нүн перерігі кізілер идөк ертінің кімді посттехникасына шазығда келпарыбыз тұрғынар. Мындағы 118 номер табы участогындар бұлы ал кірші. Хозы қызыл ал тіпсанал шыққан орындағы лесная, пазазаречная орымалардағы шұртық жылар мынды санға алып барғанар. Бұлғына кізе үзер бюллетен перші. Республика базына кандидатор Хакасиядағы үркі шөптің 8-інші Хығыртина, бір мандаттық 17-інші округша депутатқа бес кізі паршы. Пазы үркі шөптің депутатына шеті партия списігі ғостыры сықшатқан кандидатор. Табықларының бастағы күнінде үн бері салтары екі қатте берілген. Ана иде 15 жасты, Куйбышевті 15 кізі үн бергіні танықталған. Ол санар бей аймандағы табық комиссиясындар ызыл тұрғанар. Бүлгі табықларды кізілер қомай немес араластылар. Табық жығыз санға кілбірген 450 кізі, 5 кізі берілі раз болды, ғалысайт болды беріп. И плюс 7 ненде кізі болды, 35 жасқа жетірі. Но табы үш күнге шарып тұрған. Ағырын көзі келдіп шешін баласы байт болса. Шақсы шықты үшін әберін сақтысын. Бұлымын өтелді. Наблюдателлар біз бар. Шақсы бұрыс, шақсы үлттіге керіп. Үш күнге барған табығылар ал ғорытырдағы қызларге маңзарапин келістері тұстап, постың үнін персаларға мұндай перше. Наверное, шунга удобно ступка. Пистер, ну только сейчас. Временный ток. А шунга, наверное, сейчас было. Хайзы до пятницы до черпси, а на выходной до всех пол парча, хайзы командировка парча. Но, наверное, шун, чтобы шунга удобно было голосовать по уровню. Бүлгі табығылар ол пұс айбағылар шоқ іпте іштканыр. Республикада ашуын аны салтарының шақсы алызығылар сағып ша. Антонина Дамычакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.